қазақстан utc плюс 5 уақыт белдеуіне ауысты тиісінше бүгінгі тәулік астана уақытымен жүретін 12 облыс пен республикалық маңызы бар үш қала тұрғындары үшін 25 сағатқа созылды кештен таңға дейін яғни түнгі ауысыммен жұмыс істейтін азаматтар үшін жұмыс уақыты 13 сағатқа ұзарды сондықтан жұмыс істеген артық уақытқа ақы төленуі керек сондай ақ поездар мен әуе рейстерінің ұшу кестесі өзгерді қосымша ақпаратты әуежайларға және 14 33 нөміріне қоңырау шалу арқылы білуге болады мамандардың айтуынша уақыт белдеуінің өзгеруі халықтың өмір сүру салтына оң ықпалын тигізеді өйткені осы кезге дейін 6-шы сағат аумағындағылар өзінің географиялық уақытынан шамамен бір сағат 20 минуттай алда өмір сүріп келген